Ақорда, менің оң жағымда Катар туы, және де сол жағымда Қазақстан Республикасының жалауы. Яғни бірер сәттен кейін мұнда еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаев және де Катардың 4-ші эмирі, әлемдегі ең жас монарх Тәмім бен Хамад Әл Тәни келеді. Бұл өте маңызды кездесу. Бұған дейін білсеңіздер, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Катарға ресми жұмыс сапарымен барып, сол жердегі экономикалық форумға да қатысқан болатын. Енді құрметті қонақты қарсы алу үшін Ақордада барлығы әзір. Делегацияларды таныстыру рәсімі. Екі ел қай бағытта және нақты кімдермен жұмыс істейтіндерін жақсы білуі тиіс. Аманеке, дәл қазір. Міне қазір президент пен шейх Тәмім бен Хамад Әл Тәни лифтқа кіріп, құрмет қарауылына құрмет көрсеткеннен кейін енді лифтқа отырып, екі жақты кездесулер өткізетін болады. Қазір енді протокол бар, өзгелеріміз бар, лифтқа әрине барлығымыз сия қоймаспыз, сондықтан да баспалдақпен екінші қабатқа көтеріліп бара жатырмыз. Катарлық әріптестерді дәл қазір бізбен еріп келе жатыр. Ақорда ішіндегі бұл марафон кішігірім. Өкінішке қарай енді бұл ақшамдалған шағын құрамда кездесулер шейх Тәмім бен Хамад Әл Тәни президенттің арнайы шақыртуымен келген болатын. Бұған дейін де Қасым-Жомарт Кемелұлы дәл осы әмірдің шақыруымен Катарда болып, естеріңізде болса, Дохада экономикалық форумда сөз сөйлеп, біраз жұрт осы сұхбатқа, президенттің осы сұхбатына ерекше назар аударған болатын. Енді осы кездесуде не айтылады, сәлден кейін білетін боламыз. Міндетті түрде қаперде ұстаймыз әрине. Дәл қазір көріп отырғандарымызда ауыл шаруашылығы министрлігі Ербол Қаражөкеев мырза өте қызу дайындық үстінде сияқты, өзінің баяндамасын әзірлеп келіпті. Мүмкіндік болса сұхбатқа тартуға тырысақ, өйткені Катар билігі Қазақстандағы ауыл шаруашылық мәселесіне өте ерекше көңіл бөледі. Ербол мырза, Бат мырзалар, қайырлы күн. Ассалаумағалейкум. Ербол мырза, мынандай бір сұрақ. Бұған дейін енді Катар билігі Қазақстандағы ауыл шаруашылық мәселесіне ерекше ықылас білдіргенін айтып өткен. Қазақстан үшін қандай тиімді ұсыныстар, тиімді бәлкім бір ортақ мәселелер бар шығар? Рас айтасыз, Катар тарапынан негізі Қазақстан экономикасына, ауыл шаруашылық саласына қомақты инвестиция салуға дайын екенін бірнеше рет айтып өтті. Мен осы жыл наурыз айында арнайы Доха қаласы Катар мемлекетінің астанасына барып, ол жақта Агретек 2022 деген арнайы форумға, халықаралық ауыл шаруашылық көрмесіне қатысып, сол жақта бірнеше келісім сөздер жүргізіп өтті. Негізі Катар тарапынан қазір қызықшылық білдіріп отқан бірнеше салаларымыз бар ауыл шаруашылығының ішінде. Ол мынау құс фермаларды, етті бағыты, сол жаққа инвестиция салу, сосын тауарлы сүт фермаларға да инвестиция салу, сосын сүт өңдеу заводтары. Мүмкіндік болса, енді жиын басталғанша бәлкім бір көрермендерімізді қуантып қоятын. Все хорошо. Спасибо вам большое. Я бізді өкінішке қарай бұл жерде де шағын ықшам құрамда, яғни маңызды мәселелер талқыланатын кезде өзге азаматтардың сырттан кедері келтірмегені дұрыс. Сондықтан да алдағы уақытта естейтін боламыз, содан кейін міндетті түрде баяндаймыз. Катардың 4-ші эмирі және Қазақстан Республикасының президенті қазір үкімет мүшелерімен кеңейтілген режимде кеңес өткізеді. Бұл жүргенде өкінішке қарай көруге болмайды. Ар жағынан крик, президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен Тәмім бен Хамад Әл Тәни ақшам шағын құрамда жиын өткізіп болды. Енді барыс келіс, алыс беріс, сауда саттық екі тараптың ортақ шешімдерге келуі, бірлесіп жұмыс істеу, осының барлығы мына есіктің ар жағында талқыланады. Енді келіп отырмыз, бағана уақытыңыз болмап еді, енді мына жалау-шаларды ауыстырыпсыз. Как вы видели, были серьезные переговоры на самом высоком уровне. Ну, к сожалению, мы не смогли участвовать. Да. Ну, вот вкратце, в сфере финансов была договоренность о том, что продолжится сотрудничество Международного финансового центра «Астана» и Катарского финансового центра, это в городе Доха. Мы договорились, что будет изучена возможность открытия филиалов глобальных финансовых институтов катарских, исламских, в том числе финансов. Это глобальные банки, крупнейшие в странах Персидского залива. И вот как раз следующая большая встреча в Верхах будет во время Астанинского экономического форума в начале июня следующего года. И мы договорились провести серьезную работу между регуляторами. Алтын қыран ордені бұған дейін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев әзербайжандық әріптесі Ильхам Алиевке және де Қытай халық төрағасы Си Цзиньпинге бұл орденді табыстаған. Ендігі кезекте мінекей көріп отырғандарыңызда бұл Катар әмірі. Катар біз үшін Таяу Шығыстағы өте маңызды серіктес. Себебі Доха біздің әлеуметтік, экономикалық, саяси реформаларымызға алғашқылардың бірі болып қолдау көрсетті. Кеңейтілген келіссөздер жүргіздік. Бұл келіссөздер екі ел арасында Қазақстан мемлекеттік Қазақстан Республикасы мен Катар мемлекеті арасындағы көп салалы қарым-қатынастарды дамытуды жөнінде талқыландық. Сондай-ақ осында алдағы уақытта екі елдің арасындағы қарым-қатынастар тұрақты түрде дамып келе жатқандығы, әсіресе инвестиция және саяси және экономикалық салаларда дамып келе жатқанына куә болып отырмыз. Катар мемлекетінің әмірі шейх Тәмім бен Хамад Әл Тәни алтын қыран орденмен наградталса. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев және де шейх Тәмім бен Хамад Әл Тәнидің екіжақты кездесуі өтті. Бұқаралық ақпарат құралдарына берген сөз сөйлеген сөздерде айтылды. Енді бірінші кезекте басшылардың өзара сөйлеген сөздерінде бір ыстық-ықыластың байқалуы сезіледі. Өйткені президент Қасым-Жомарт Тоқаев катарлық әріптесіне досым, қадірлі досым деген пікірлерді айтылған сөздерді, қарата айтылған сөздерді жиі естедік. Бұл да бір жақсылықтың нышаны деп білеміз. Одан қалды президент ең жоғарғы орден, яғни алтын қыран орденмен әріптесін марапаттады. Және де қазіргі таңда футбол сүйер қауым жалпы әлем үшін әлем чемпионаты 2022 жылы Катарда өтетіні белгілі. Сол тұста шейх өзінің қазақстандық әріптесін, яғни президент Тоқаевты осы әлем чемпионатына уақыты болып жатқан жағдайда әрине міндетті түрде келуін ұсынды. Ақордадағы шығыс салы, шаңырақ, мынандай керемет орындықтар барлығы да шығыс атмосферасында жасалған. Бұл жерде өзінің керемет көрінісімен ерекшеленбейді. Бұл жерде Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ең маңызды деген кездесулерді өткізеді. Және де айта кету керек, мұның барлығы шағын құрамда, ықшамдалған құрамда, яғни көріп отырсыздар. Осы президентке арналған орындық, және де әр мемлекет тарапынан 3 делегациядан. Яғни ең маңызды жиындар осы жерде өткізіледі. Бірер сәттен кейін мұнда Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған келеді. Біз де күтеміз. Түркия мен Қазақстанның байланысы, қарым-қатынасының ерекше екенін де көруге болады. Өйткені қазір Түркиядан келген делегаттардың енді дәл қазір санап шығу мүмкін емес, бірақ мұнша делегаттың келген Ақорда соңғы рет қашан көрген нақты есімде жоқ. Бірақ Түркия, бауырлас мемлекеттер бүгін қайлы тұяғымен қалмай осында келген. Бұл да бір нағыз достықтың, яғни екі мемлекет бұған дейін стратегиялық әріптестікті одан жоғары деңгейге дейін жеткізуді көзде бірнеше мәрте айтқан, соның бір белгісі ретінде қарауға да болатын шығар. Қазір ғана президент Режеп Тайып Ердоған жетті, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев іштен қарсы алатын болады. Түсіріп жатсыз ба? Негізгі протоколдық тәртіптен кейін президенттер әдеттегідей лифтқа кірсе, ал біз болсақ. Ақорданың баспалдақтарымен 3-ші қабатқа дейін көтерілу. Өте бір оңай жұмыс емес. Өкінішке қарай үлгере алмай қалдық. Бір бұйырса, бір берекелі нәтижелі кездесу болады дейсіз ғой. Әрине, енді екі елдің, енді біздің екі еліміз енді бір-біріне бөтен елдер емес қой. Олар түркілер біздің қазақ жерін ата юрт деп атайды. Ол дегеніміз мына жерде аталары мін жақтан шыққан сөз деген ғой. Сондықтан енді өздерінің жерлеріне келіп отыр. Шағын құрамдағы кездесуден кейін президенттер үкімет мүшелерімен кездесуге шықты. Қасым-Жомарт Тоқаев жол жөнекей түркиялық әріптесінің кітабымен де танысып үлгерді. Біз бауырлас Түркия елімен тұрақты мемлекет аралық қатынас орнаттық. Биылдың өзінде жоғары деңгейдегі бірнеше сапар болды. Бір қатар маңызды құжатқа қол қойылды. Менің мамыр айында Түркияға мемлекеттік сапармен барғанымды білесіздер. Сол кезде Режеп мырза екеуміз кеңейтілген стратегиялық әріптестік туралы бірлескен мәлімдеме қабылдадық. Түркия Қазақстанның өте маңызды стратегиялық серіктесі. Түркия Республикасының президенті Режеп Тайып Ердоған бірінші дәрежелі достық орденімен наградталса. Тарихы терең, мемлекеттік тәжірибесі бар. Бауырлас Қазақстанның тұрақтылығына, бейбітшілігіне, егемендігі мен территория тұтастығына қолдау көрсетуді жалғастыра береміз. Бұрын болғандай, бүгінгі күнде біз біргеміз. Алла Тағала бірлігіміз бен ынтымақтастығымызды мәңгі қылсын. Президент Тоқаев мырзаның басшылығымен жүргізілген реформаларды және Қазақстанның қазіргі жаңару бетбұрысын ризашылықпен қадағалып отырмын. Осыған орай қараша айында өтетін президенттік сайлаудың жақсылыққа келуін тілеймін. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев және де Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанның бұқаралық ақпарат құралдарына берген сұхбаттары, яғни мәлімдемесі, осыменен тәмам біраз маңызды дүниелер айтылды. Қысқаша жіпке тізер болсақ, әрине бұл бірінші кезекте президенттердің түрк тілдес мемлекеттер болғандықтан бір-біріне бауырмалдылық танытып, бір-біріне жақын тартқан өте анық көрінді, өте ерекше жағдай. Және де кез келген бағытта Қазақстан Түркия, яғни бұдан былай жай ғана стратегиялық серіктес емес, жоғары деңгейдегі кеңейтілген стратегиялық серіктес дәрежесіне жетуді көздейді. Сауда-саттық, алыс-беріс, бұған дейін енді 5 миллиард болса, енді соны 10 миллиардқа дейін жеткізу көзделген. Және де тағы да бір қазақтың қонақжайлылығы бұл. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін өзінің түркиялық әріптесін, яғни Режеп Тайып Ердоғанды бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Өз кезегінде түркиялық көшбасшы жалпы қазақ халқына, қазақ еліне қонақжайлылығы үшін және де ерекше тосынсы, яғни награда түріндегі ерекше тосынсыға үлкен алғысын білдірді. Бауырлас елдердің басшылары келді, президентпен жүздесті, біраз мәселе бойынша ортақ мәмілеге де келді. Ал мәртебелі меймандарын қарсы алған Қасым-Жомарт Тоқаевтың жұмысы көп. Кезекте үлкен саммит, тмд басшыларымен кездесу. Бір ауыз сөзбен айтқанда атқаратын шаруа жетерлік.